Бүгін шахарымызда Жайық өңірінің батыр қызы Мәншүк Маметованың ұлы отан соғысында ерлікпен қаза болғаны 70 жыл толуына орай мүгедектер арасында волейболдан жарыс өтті. Бұл тартысты кездесуге 4 команда қатысы барлығы да жеңіс тұғырынан көріну үшін бар күштерін аямады. Біздің арна тілшілерді сайысты сыртына тамашылап қайтқан болатын назар аударайық. Айтиев атындағы спорт залында Орал қалалық спорт және дене шынықтыру бөлімінің ұйымдастыруымен мүгедек жандар арасында волейболды отырып ойнаудан облыстық жарыс өтті. Бұл жарыста Орал құрамасының екі командасы мен Зеленов және Теректі аудандарының ойыншылары бақ сынасқан болатын. Жарыстың екі күні болады. Бірінші күнде жарыстың ашылу салтанаты Мәншүк Маметова мұражайында ашылып өткізілді. Спортшыларды құттықтап, екінші күні жабылуы осы спорт залымызда өткізілді. Тағдыр тауқыметін арқалай жүрсе де өзгелермен терезесі тең дәрежеде өмір сүруге талпынған осындай жандар әрдайымда спорттық шараларға белсенділік танытып жүреді. Мысалы, Серік Жаденов спорттың волейбол түрімен айналысқанына 10 жылдан асыпты. Спорт оның айтуынша өміріне үлкен күш беретін көрінеді. Спорт деген жақсы ғой негізінде. Әсіресе осы волейбол деген бізге отыр ойнайтын волейболда береді күш қуатты. Физика негізінде рух көтеріледі. Солай. Сосын өзіміз достарымыз бәріміз араласып тұрамыз да, кездесіп бірімізге поддержка беріп тұрамыз, демеп тұрамыз. Сөзбен, жылы сөзбен, ақшалай қаражатпен көмектесіп тұрамыз спонсорлар арқасында. Осылай ойындар ұйымдастырамыз. Қам көңілдігіне қарамастан салауатты өмір салтына бастайтын бұндай шараларға көптеп қатысатын, қоғамға пайдасы тиіп отырған, жігері жасымаған, рухы мықты жандарға арналған жарыстар алдағы уақытта да өз жалғасын тапсын деп тілейміз. Саид Басар мен Айболат Жақпар, Александр Грабиров, тағы бар, ТДК 42.